рухани жаңғыру мен ұлттық сана сезімді қастерлеу елбасы нұрсұлтан назарбаевтың мақаласын зерделеген ресейлік сарапшылар қазақтың бірегей тарихи тәжірибесі мен ұлттық ерекшеліктерін ескеру қазақстандағы мемлекеттік реформалардың маңызды шарт екенін мойындайды без изменения сознания невозможно бұл мақалада жазылғандай қоғамдық сана өзгермей экономика мен саясатты алға басуы мүмкін емес себебі барлық үрдістердің негізі адам озығын алып тозығын тастау бұл өте дұрыс пікірі. тек дәстүрді сақтау туралы сөз болса ол консерватизм тек жаңаны енгізу туралы айтылса ол ультралиберализм осы екі ағымды біріктіру дегеніміз ең құнды әрі пайдалы дәстүрді сақтаумен бірге пайдасы жоқ әдеттерден арылу президенттің мақаласында жазылған 5 қағида оның ішінде бәсекеге қабілеттілік білімнің салтанат құруы осы қағидалар тарихтың белестерінен өткен құндылықтарды ұлт дамуына кедергі болатын өткеннің кер тартпа тұстарынан ажыратуға көмектесетін принциптер